Туғандарға тиешелі, қошынаға тиешелі, жетекшілерге тиешелі, дүниеге тиешелі, ақиретке тиешелі. Не қалдырып кетті? Ештеңе қалдырған емес. Шындай бізге берекелі Алла разы болған, Алланың рахматына көмілген, бөлінген, мейіріміне бөлінген, бөлінген шындай жасап келді. Ушыға иншалла қош көңілі ғой, үрелейлі әрекет қылайық. Жаратқан Алла Тағалам бауырыңызға тауфиқ берсін. Атай үшін талап менен келгеніңіздерге Алла Тағалам қадырласын. Әлбетте мен рахмат айтам. Дағы бір жолы мынау шу жиынды ұйыштырып бергендерге, шақырып бергенге жолы аз болса дағы аманатты айтып, имандашып, кішіне ұмытып қалған сауабымызды естігенге, білген сауабымызды іште бекемдегенге Алла Субханалла Тағала бізге мүмкіншілік берді. Сіздерді көргенімді дағы қуаныштамын. Андықтан келіңіздер Алла Тағаланың барыңыз ынтымақты бір туған құлдар болайлы. Пайғамбарымыз шындай деп айтқан: «Куну ибадаллахи ихвана». Алланың шындығы бір-бірін сүйген құлдар болып жашайық.